Жастар жылы Ақжолтай жаңалықпен басталды. Сербияда өткен ұлттар кубогы халықаралық додасында бокстан қыздар құрамасы жеңіске жетті. Арасында Алматы облысының бұрымды былғары қолғап шеберлері бар. Жалпы жетсу өңірі білім саласындағы дарынды жастармен де мақтан алады. Республикалық және халықаралық олимпиадаларда топ жарып, тың ғылыми жобалармен көзге түсіп жүргендері аз емес. Талдықорғанның талантты жастармен әріптесім Қуаныш Қанатұлы кездесті. Бұл Анель Құдайбергеннің Сербияда өткен ұлттар лигасындағы жеңісті сәті. 17 жасар спортшы былтыр Азия және әлем чемпионаттарында үздік үштіктен көрінді. Биылғы жастар жылын олжалы бастаған бойжеткен осы қарқыннан таяр емес. Спорт саласына сәлде болсын өзінің үлесімді қосқым келеді. Сол себептен осымен тоқтамай арғайта жетістіктерге жетуге тырысамын. Анельден бапкерде мол үміттер. Бақыт Жазықбаев шәкіртіне былғары қолғабын алғаш рет осыдан 5 жыл бұрын кигізіпті. Қазір Анель жаттықтырушысының оң қолы болып, соңынан ерген сіңілдерімен тәжірибе бөлісуде. Әлем чемпионаттарына, олимпиада ойындарына қатысады деген үмітім бар. Оған таланты да жетеді. Тек еңбек етіп, сол нәтижеге жеткізу керек. Ал бұл Мұхтар арнатындағы дарынды балаларға арналған лицей. Анаэль мен Данаэль былтыр дарын орталығы ұйымдастырған олимпиадада ғылыми жобасымен топ жарды. Егіз қыз қаладағы аккумулятор зауытының экономикалық мүмкіндіктерін зерттеп, ұзақ жылдық бизнес жоспарын қорғап шыққан. Республикалық олимпиадаға сол экономикадан және де бізде Жансүгіров атындағы олимпиада бар. Сол республикалық деңгейде өтетін сол олимпиадаға қатысып, басқа жетістіктерге жетуге біз үміттенеміз. Мен осы жылы мектепті бітіргенде барып қалған білімімді тәжірибені осы Қазақстанның экономика саласына бағыттағым келеді және сол үшін көп біз іздейміз. Алматы облысында 14 пен 29 жас арасындағы жастар саны 400 мыңға жуық. Қайраты мен жігері мол, асық армандармен қанаттанған жас өрендер үшін биылғы жыл өздерінің мақсат жоспарларын жүзеге асыратын мүмкіндіктер жылы деп отыр. Қуаныш Қанатұлы, Самат Розалин, Қазақстан ұлттық арнасы, Алматы облысы.